Бажанов атындағы Қазақ технология және бизнес университеті, инжиниринг және ақпараттық технологиялар факультеті, компьютерлік инженерия және автоматтандыру кафедрасы, пән атауы жасанды интеллект жүйелеріндегі кескіндерді өңдеу. Сеньор лектор Акбар Акбарайлым, Астана 2026. Дәріс номер 10. Тақырыбы: суреттердегі нысандарды анықтау әдістері. Компьютерлік көру саласының негізгі міндеттерінің бірі суреттердегі объектілерді автоматты түрде табу, олардың сыныптарын ажырату және нақты орындарын белгілеу. Бұл дәрісте классикалық әдістерден заманауи нейрондық желілерге дейінгі толық жолды қарастырамыз. Дәрістің мақсаты мен қарастырылатын мәселелер. Дәрістің мақсаты: студенттерде суреттердегі объектілерді анықтау міндеттері туралы жүйелі түсінік қалыптастыру, объектіні анықтаудың негізгі классикалық және нейрондық әдістерін үйрену, сонымен қатар детекторлардың жұмыс сапасын бағалау принциптерін игеру. Қарастырылатын мәселелер: объектілерді анықтау түсінігі мен міндеттері, анықтау, жіктеу және сегменттеудің айырмашылығы, объектілерді анықтаудың классикалық әдістері, объектілерді анықтаудың нейрондық әдістері, бір сатылы және екі сатылы детекторлар, анықтау сапасын бағалау көрсеткіштері, қолдану салалары. Негізгі ұғымдар мен терминология. Дәрісті игеру үшін келесі негізгі терминдерді меңгеру қажет. Нысандарды анықтау, object detection, суреттегі объектілерді табу, олардың сыныбын белгілеу және орнын шектеу тіктөртбұрышымен белгілеу міндеті. Bounding box and anchor, объектіні қоршаған тіктөртбұрыш. Anchor boxes, алдын ала анықталған бокстар жиыны, детектор соларға сүйенеді. Confidence score and IOU. Confidence score модельдің болжамға деген сенімділігі. IOU болжамды және нақты боксты салыстырушы өлшемі. Map and NMS. Map детектор сапасының негізгі өлшемі. NMS қайталанатын боксты басқару алгоритмі. Сонымен қатар Region Proposal потенциалды объект аймақтарын ұсыну механизмі. Локализация объектінің суреттегі нақты координаталарын анықтау. Объектіні анықтау ұғымы. Нысанды анықтау, object detection, компьютерлік көрудің кешенді міндеті. Ол бір уақытта үш түрлі сұраққа жауап береді. Объектіні табу, суреттің қай бөлігінде нысан бар екенін анықтау. Модель суреттің барлық аймақтарын тексеріп, объект болу ықтимал орындарды белгілейді. Сыныпты белгілеу, табылған нысанның қандай санатқа жататынын анықтау. Адам, автомобиль, ит, мысық немесе басқа класс. Локализациялау, объектіні шектеу тіктөртбұрышымен. Bounding box, қоршау, координаталар x, y, ені биіктігі. Анықтау нәтижесі: координаталар және сынып белгісі және сенімділік мәні. Компьютерлік көрудің міндеттерін салыстыру. Объектілерді анықтауды дұрыс түсіну үшін осы суреттерді өңдеудің басқа негізгі міндеттермен салыстыру маңызды. Әр міндет суреттен алынатын ақпараттық деңгеймен ерекшеленеді. Жіктеу, classification, не анықталады? Бүкіл кескіннің класы. Шығыс, бір сынып белгісі. Мысал, бұл сурет мысық. Күрделілігі қарапайым. Детекция, detection, не анықталады? Сынып және объекттің орны. Шығыс, bounding box және сынып and confidence. Мысал, суретте үш мысық бар, олардың координаталары белгіленеді. Күрделілігі орташа. Сегменттеу, segmentation, не анықталады? Әр пиксельдің класы. Шығыс, пиксельдік маска. Мысал, суреттің қай пиксельдері мысыққа тиесілі. Күрделілігі жоғары. Маңызды ескерту: детекция жіктеу мен локализацияны біріктіреді. Сондықтан ол жіктеуден күрделірек, бірақ пиксельдік сегменттеуге қарағанда жеңілірек есептеледі. Классикалық анықтау әдістері: жылжымалы терезе, sliding window, ең алғашқы және қарапайым детекция тәсілі. Жұмыс принципі: кескін әртүрлі өлшемдегі тіктөртбұрышты терезелермен жүйелі түрде сканерленеді. Әр терезе позициясы үшін жіктеуіш қолданылады. Егер сенімділік жеткілікті болса, объект табылған деп есептеледі. Масштабты өзгерту арқылы әртүрлі өлшемдегі объектілер анықталады. Белгілер және каскадты жіктеушілер. Haar белгілері Viola Jones. Тіктөртбұрышты Haar белгілерін есептеу арқылы бет аймақтарын жылдам анықтайды. Каскадты сүзгілер арқылы фонды жылдам өткізіп жібереді. Нәтижесінде 15 есе жеделдету қол жеткізіледі. Hog and CVM пиксельдердің градиент бағыттарының гистограммасын есептейді. Содан кейін CVM жіктеуші арқылы объектіні анықтайды.
Негізгі кемшілігі өте жоғары есептеу күрделілігі. 1000 пиксельді суретте миллиондаған терезені тексеру қажет болуы мүмкін. Қолдану салалары: адам беттерін анықтау, face detection, жаяу жүргіншілерді тану, қарапайым пішінді нысандар. Нейрондық анықтау әдістері: жалпы шолу. Қазіргі заманғы объектілерді анықтау әдістері конволюциялық нейрондық желіге CNN негізделген. CNN белгілері қолмен анықтаудың орнына оларды деректерден автоматты түрде үйренеді. Бұл дәлдікті едәуір арттырады. RCNN тұқымдасы. Екі сатылы детекторлардың негізін қалаушы. Алдымен аймақтар ұсынылады, содан кейін жіктеледі. Жоғары дәлдік, бірақ баяу жұмыс. YOLO тұқымдастығы. Бір сатылы деректор. Суретті бір ғана өтуде өңдейді. Нақты уақыт режимінде жұмыс істей алады. Жылдамдық басты артықшылығы. CDD тұқымдастығы. Бір сатылы детектор. Бірнеше масштабтағы белгілер картасын пайдаланады. Жылдамдық пен дәлдік арасындағы оңтайлы байланыс. Екі сатылы детекторлар. RCNN тұқымдастығы. Екі сатылы детекторлар жұмысты екі кезеңге бөледі. Алдымен потенциалды аймақтар ұсынылады, содан кейін оларды жіктейді. Бұл тәсіл жоғары дәлдікті қамтамасыз етеді. RCNN 2014. Selective Search алгоритмінен 2000 аймақ ұсынылады. Әр аймақ CNN арқылы жеке өңделеді. Кемшілігі өте баяу, бір сурет үшін 47 секунд. Fast RCNN 2015. Бүкіл сурет бір рет CNN арқылы өтеді. Roy Pooling арқылы аймақ белгілері анықталады. Жетістігі 9 есе жылдамырақ, бірлескен оқыту мүмкіндігі. Faster RCNN 2015. Region Proposal Network енгізіледі. Аймақ ұсынуда нейрондық желімен жүзеге асырылады. Жетістігі ұшқыр дәлдік, толық аяқталған нейрондық архитектура. Region Proportional Network Faster RCNN-нің негізгі инновациясы. RPN кескіннің картасы бойынша жылжып, әр позицияда N-бокстарды тексереді және олардың объект болу ықтималдылығын болжайды. Бір сатылы дерек қорлар. YOLO және CSSD. YOLO You Only Look Once. YOLO архитектурасы объектілерді анықтауда революциялық тәсіл ұсынды. Бір ғана нейрондық желі өтуінде Forward Pass бүкіл суретті өңдейді. Сурет S және S торында бөлінеді. Мысалы 7-7 немесе 13-13. Әр тор ұяшығы B Bounding Box және C сынып ықтималдылығын болжайды. Барлық болжамдар параллель түрде есептеледі. Нақты уақыт режимінде 30-60 FPS жылдамдықта жұмыс істейді. YOLO V5, YOLO V8, YOLO V10 заманауи нұсқалары. CCD Single Shot Detector. CCD бірнеше масштабтағы белгілер картасын Feature Maps пайдалану арқылы әртүрлі өлшемдегі объектілерді анықтайды. Жоғары деңгейлі белгілер картасы ірі объектілер үшін, төменгі деңгейлі белгілер картасы ұсақ объектілер үшін. N-бокстар әр деңгейде әртүрлі өлшемде алынады. YOLO-ға қарағанда ұсақ объектілерді жақсы анықтайды. Жылдамдық пен дәлдік арасында тепе-теңдік жақсы сақтайды. Бір сатылы және екі сатылы детекторларды салыстыру. Детекторларды таңдау кезінде қолданба талаптарына байланысты компромисс жасалады. Төменде кесте негізінде айырмашылықтарды көрсетеді. Критерий: жылдамдық. Бір сатылы YOLO SSD жоғары. Екі сатылы Faster RCNN төмен. Дәлдік: бір сатылыда орташа, екі сатылыда жоғары. Нақты уақыт режимі: бір сатылыда толықтай қолайлы, ал екі сатылыда шектеулі. Ұсақ объектілер: бір сатылыда әлсізірек. Ұсақ объектілер екі сатылыда жақсы. Есептеу ресурстары: бір сатылыда аз қажет, екі сатылыда көп қажет. Архитектура күрделілігі: бір сатылыда қарапайым, екі сатылыда күрделі. Мысалдар: YOLO V5, YOLO V8, SSD. Faster екі сатылы Faster RCNN, Mask RCNN. Практикалық ұсыным: бейнебақылау, автономды автомобильдер секілді нақты уақыт жүйелер үшін YOLO SSD, ал медициналық диагностика немесе спутниктік суреттер талдау үшін Faster RCNN тиімдірек. Сапаны бағалау. IOU Intersection of Union. 6-шы тақырып. IOU формуласы. IOU детектордың болжамды Bounding Box'ты нақты Ground Truth боксқа қаншалықты сәйкес келетін өлшейтін метрика.
Ол қиылысу ауданы мен біріктіру ауданының бір-біріне қатынасына тең. Мән диапазоны 0-ден 1-ге дейін. 1-ге тең болса толық сәйкестік, 0-ге тең болса бокстар қиылыспайды. IO табалдырықтары. IO мәнді белгілі бір табалдырықпен салыстырып, болжамның дұрыс немесе бұрыс екенін анықтайды. IO true positive дұрыс анықтау. Паскаль-Вок стандарты. Егер 0,5-тен үлкен немесе тең болса. Ал 0,75-тен үлкен болса, қатаңырақ бағалау критерийі. Ал 0,5 пен 0,195 аралығында болса, Коко датасетіндегі стандарт. Ал IO табалдырықтан кішкентай болса, false positive, жалғану. IO локализациядан басқа NMS алгоритмінде де қолданылады, қайталанатын боксты анықтау үшін. Дәлдік, recall және map метрикалары. Детектордың сапасын бағалауда жүктеу міндеттерінен белгілі. Precision recall жұбы кеңейтілген түрде қолданылады. Precision, дәлдік, дұрыс анықтаудың барлық анықтауларға қатынасы. Precision тең болады TP бөлінген TP мен FP-дің қосындысы. Детектор алынған нысандардың қанша пайызы шынымен дұрыс деген сұраққа жауап береді. Жоғарғы precision аз жалған дабыл. Recall, толықтық, табылған нысандардың барлық нақты нысандарға қатынасы. Ол TP бөлінген TP қосылған FN. Суреттегі барлық нысандардың қанша пайыз табылды деген сұраққа жауап береді. Жоғары recall, аз жіберіп алу. Map, mean average precision. Барлық сыныптар бойынша орташа AP мәні. Детекторларды салыстырудың негізгі стандарты. Map тең болады 1 бөлінген N сумма, N I тең 1 және AP I. Бір сынып үшін AP precision recall қиылысының астындағы аудан. Map неғұрлым жоғары болса, детектор соғұрлым жақсы жұмыс істейді. NMS non-maximum suppression алгоритмі. NMS детекция нәтижесінде бір объектіге сәйкес бірнеше қайталанатын bounding box пайда болған кезде солардың ішінен тек ең сенімдісін қалдыратын алгоритм. Ол сұрыптау ең сенімді бокс, IO бойынша жою және қайталау. NMS нәтижесінде әр объект үшін тек бір ең сенімді bounding box қалады. Алгоритмдегі IO табалдырығы мысалы 0,5 қаншалықты агрессивті сүзгілеу жасалатынын реттейді. Объектілерді анықтаудың қолдану салалары. Ол бейнебақылау, қалалық бейнебақылау жүйелерінде адамдарды, көліктерді және күдікті мінез-құлықты автоматты анықтау. Қоғамдық қауіпсіздікті арттырады. Автономды автомобильдер. Жол белгілерін, жаяу жүргіншілерді, басқа көліктерді және кедергілерді нақты уақытта анықтау. Tesla, Waymo секілді компаниялар пайдаланады. Медицина. Рентген, МРТ, КТ суреттерінде ісік, сынық немесе аномалияларды анықтау. Өнеркәсіптік инспекция. Өндіріс желісіндегі ақаулы өнімдерді автоматты анықтау. Адам қатесін азайтады, өнімділікті арттырады. Қосымша қолдану салалары. Ауыл шаруашылығы. Дрондардан түсірілген суреттер арқылы дақылдардың зиянкестіктерін, ауруларын және өсімдіктердің жетілу деңгейін автоматты анықтау. Спутниктік суреттерді талдау. Жоғарыдан түсірілген суреттерде ғимараттарды, жолдарды, орман кесімдерін немесе су тасқынын анықтау. Геодезия мен картография үшін маңызды. Бөлшек сауда, дүкен сөрелеріндегі өнімдер тану, запас деңгейлерін бақылау және кассасы төлем жүйелері Amazon Go секілді барлығы объект детекциясына негізделген. Робототехника мен логистика, өндіріс және қойма роботтары объектілерді нақты анықтау арқылы манипуляциялар жасайды. Посылкаларды сұрыптайды және жылжымалы кедергілерден аулақ жүреді. Нейрондық детекторлардың артықшылығы мен шектеулері. Артықшылықтары. Белгілерді автоматты үйрену, қолмен белгі анықтаудың қажет жоқ. Жоғары дәлдік. Классикалық әдістерге қарағанда map едәуір жоғары. Масштабтылық. Жаңа сыныптарды қосу үшін тек қайта оқыту жеткілікті. Жалпылама қабілеті. Бір архитектура көптеген домендерде жұмыс істейді. Нақты уақыт. Заманауи YOLO нұсқалары. GPU-да 100-ден астам FPS жылдамдыққа жетеді. Шектеулер мен қиындықтар, деректерге тәуелділік, есептеу ресурстары, қара жәшік мәселесі, яғни модель неге осылай шешім қабылдады, түсіндіру қиын. Домен ауыстыру және ұсақ объектілер. Детекция пайдаланатын негізгі датасеттер мен бенчмарктар.
торларды оқыту және бағалау үшін индустрия стандартына айналған датасеттер бер. Олардың өлшеміне, сынып санына және аннотация сапасына назар аударыңыз. Паскал Вок 2007-2012. 20 сынып, 11.000-нан астам сурет. MS Coco Common Object in Context. 80 сынып, 330.000-нан астам сурет. 1,5 миллион нысан. Open Images Google 600 сынып, 9 миллион сурет. Ең ірі ашық датасет. Және ImageNet 1000-нан астам сынып, 1,2 миллион сурет. AlexNet, VDG, ResNet осы датасеттерде дәлелденеді. Объектілерді анықтаудың даму жолы 2001. Виола Джонс, хар белгілер және каскадты жіктеуіш. 2005. Хок және CVM, адам денесін анықтауда жоғары нәтиже. 2014. RCNN. 2015. Fast RCNN, Faster RCNN, YOLO V1 және CCD. 2017-2020. Virtual Pyramid Networks Mark RCNN, YOLO V3, V5. 2020 және қазір. Трансформер негізіндегі детекторлар. Detector Dino, YOLO V8, V10. Дәрісі қорытындылау негізгі тұжырымдар. Детекция ол жіктелу мен локализацияның қосындысы. Классикалық және нейрондық. Жылдамдық және дәлдік. Бағалау метрикалары. Бақылау сұрақтары. Нысанды анықтау дегеніміз не? Детекцияның жіктеуден айырмашылығы неде? Жылжымалы тереземен RCNN тұқымдастығын салыстырыңыз. YOLO мен Faster RCNN арасында айырмашылық не? IOU, MAP және NMS-ті түсіндіріңіз.